Қарағанды облысындағы құтқарушылардың жұмысы қазір қауырт. Олар демалыс күндері Жезқазған қаласында су басып қалған шағын ауданды тазалап әлек. Мамандар суды сорып, нөсерге шыдас бермеген арықтың жағалауын нығайтып жатыр. Су кенеттен келген. Бірнеше сағатта үйлердің ішіндегі су деңгейі терезеге дейін көтерілді. Апаттың салдарынан Қостанкенді шағын ауданындағы 105-ші су, 105 су ұясында қалды. 61 адам қауіпсіз жерге көшіріліп, 7 тұрғын құтқарылды. 36 жастағы келіншек пен оның 5 жасар баласы мерт болды. Олардың мәйіттері гараждан табылған. Алдын ала болжамдар бойынша тоқ соғып қайтыс болған болуы мүмкін. Су басып қалған аудан электр тоғынан ажыратылды. Жеке есеп шот ашылып, соған бүкіл бюджеттік мекеменің де жұмыс істейтін азаматтар, қала кәсіпкерлері күллігісі жаңағы өз әрқайсы өзінің жағдайына байланысты көмек жағдайын жасап жатыр. Баспаналарын су алған тұрғындар уақытша мектепке жайғастырылды. Табиғи апаттан келген шығын мөлшері есептеліп жатыр.